мына шынасыз скрыва дедим жок. Ремонт жыл сайын өзүмдүн шотумузга истейбиз да анаурум. Руслан Жүйөев Нурсат шаарынын аудандагы 9 кабаттуу тургун үйдүн биринде 2014 жылдан бери турат. Айтуунча, өткөн 3 күн бою толассыз жауган жаун шашын салдарынан үйгө абдан суу өткөн. Дегенмен бул биринчи рет болуп отурган жок. Руслан Жүйөев 8 жыл бою жаңбыр жауган күндөрү тыныш уйкудан калабыз дейт. 8 жыл болуп туруп атканыбызга. 8 жыл сайын, жыл сайын ремонт, ремонт, ремонт. Это ремонт былай турсун. Ул келет, кетет. Мына сууга бала чагам тийсе тогурса сол го беле. Мына тийсең суу чыгып атыр го мына. Тийсең суу чыгып атыр. Келет, өтүрк истейт, кетет. Кайтадан жаңбыр болот, кайтадан болсо көрөчү. Шатырдан кеткен суу 9 кабаттуу үйдүн типти 5-чи кабатына дейин өтүп келген. Тургундар сонун салдарынан үйдөгү аба алгалданып, жагымсыз ийиз чыгып жатканын айтат. Нааразы жүрүп булай жалгаса берсе балдарды ауыртып алуудан коркабыз дейт. Мен 5-чи кабатта турамын. Түнмен өсүп суу өтүп атыр. Тасылдаган не дыбыс деп ойлодум мен. Ойлодум, көршілерден суу өтүп атыр экен деп ойлодум. Сөйтсем бул жаңбырдын суу экен. Сөйтүп жаңы азыр өзүбүздүн акумга кабарласканда ошо төбөдө шатырдан суу кетип атыр деп. Сөйтүп бул электр догуна уже жетүүгө салак калды уже. Жылда осы болот. Кой бир эки не чыгар деп неге жок катты өтүп баратыр. Түнмен тарс-тарс тарыяктан бар дыбыс чыгып атыр ошо жерде бала чагалар жатат ошо бөлмөдө. Көп кабаттуу үйдүн тургундары жаңбыр жауган күндөрү көп жагдайда жарыксыз калатын көрүнөт. Улар бир күнү электр сымдарына суу өтүп, өрт чыга ма деп алаңдауда. 2014-тен бери суу өтөт. Үйгө өтөт, свет өшүп калат. Жылда сондай. Ишканда ишким кеп көрмөйт да, ишкимдин жумусу да жок. Болот, конечно, өшүп калып атыр. Казыр да счетчик атып атыр уже. Иштен уже жанбайт, атып жиберип атыр. Өткөн ал жерден суу өтүп тур казыр. 2013 жылы пайдаланууга берилген бул үйдүн тургундары баспаналарын жыл сайын жөндөөдөн өткүзөт экен. Казыр көп кабаттуу үйдүн тек шатырынан гана суу кетип жаткан жок. Жер төлөсү да жаңбырлуу күнү сууга толот. Тургун үй төрайымы аталган маселе боюнча жоопту орундарга бирнеше ирет чагымданган экен. Алайда эч натыйжа болмаган. Балалар үйү менен келечек жоголду деп берген бизге. Бул эл башчынын 20-20 багдарламасы менен алган биз. Ага 40 миллион бөлүндү деген. Акыраянды ашин жаңылдегі жықа-жықа қып істейміз деп сөйтіп шықты. Сондағы сон мен нағыз крышам істелінген жоқ. Әзірен су өтіп тұр. Халық сонда не ол? Үстерінен су өтіп қожан асыр болып отыр ғой қазір. Бүгін міні түнімен жаңбыр жауды, 5-ші этажға су ағыпты. 5-ші этажға дейін су ағып, қазір халық тұрғындар әбір жіп атырмыз. Соны орнына істеп берсін. Мәселенің шешімін іздеп қалалық тұрғын үй басқармасына хабарластық, бірақ жауаптылар шатыр тұрғын үйдің сметалық құжатына кірмейді дейді. Өткен жылы бұл бойынша Нұрсат шағын ауданында орналасқан 135 үй бойынша фасад және подъезд жөндеуден өткізілген. Ағымдағы жөндеуден сметалық құжаттамасында бұл үйдің шатыры қарастырылмаған болатын. Шымкент қаласы тұрғын үй басқармасы мамандарымен, азаматтарымен кездесу келіссөздер жүргізілді. Яғни алдағы уақытта бұл үй бойынша зерделеу жұмыстары жүргізіліп, жобалық сметалық құжаттамалар әзірлену үшін бюджеттік өтінім ұсынылатын болады. Бұл жауапқа тұрғындар қанағаттанған жоқ әрине, себебі бюджеттік өтінім ұсынылған уақыттан бастап жобалық сметалық құжат дайын болғанша біршама уақыт қажет. Ал тұрғындар алдағы жаңбырлы маусымда шатыры тесік үйде қалай күн көреміз деп уайымдап отыр.